Санатория. Кешкі вайб. Ағаштың өскен болыңдар. Шылша түбі сарқыт дейді. Глобалдың да барлық жерде филиалдары бар екен. Сарыағашта да тұр. Шылшаның әдемі болып тұрсың ба? Не ағаш? Қандай ағаш күшті болып тұр. Адамдар енді көп келетін шығар маусымнан бастап. Мамырдың осы соңғы 2 аптасында мына жерде серуендеп жүретін адамдардың саны аз болыпты. Содан байқауға болады демалушылардың саны көп емес екендігін. Былтыр жаз айында маусым шілдеге ауысатын уақытта келдім. Ол кезде енді мына жерде адам саны қара құрым болатын. Кәдімгі құмырсқадай жорғалап бәріміз өтерге жол таппай жүрген едік. Қазір енді кішкене адам саны аздау. Қамыстар. Жолда келе жатасың да, мындай әсел бутылдар тұрады. Бұларда су толтырып алып кетуге болады. Сосын келе жатқан кезде көптеген таныстарыңды кездестіріп қалуға болады. Себебі мұнда келушілер көп қой. Қазақстанның барлық қала, аудан, аймақтарынан келеді, елдерінен. Сондықтан өзіңнің бір танысыңды, бұрынғы бір досыңды кездестіріп қалуың мүмкін. Бұл жерде жаңа біреу соғылып жатыр екен. Жаңадан бір демалыс орны. Жалпы бұл жақта где-то бір 100-ден аса демалатын орын бар екен. Солай естідік. Нақты санын білмеймін енді. Су алатын жерге келдім. Санысың. Мынада минералды су ғой. Сарыағаштың минералды суына. Таза минеральная вода. Минералды су. Так. Менің қолымда су. Осы суды ішіп, жаяу жүріп, серуендеп